1938 жыл Жаңарқа ауданында туған азаматпын. Алғашқы мектеп сол ауылда оқып бітірдім. Содан кейін Алматыға барып, интернатта 12-ші мектеп интернат дегенге барып, 57-ші жыл оны бітіріп, содан оқуға түсілмей қалдымдағы 2 жыл ауылда 1 жыл қой, 1 жыл жылқы бақтым. Содан 59-ші жыл Алматыға барып, жоғарғы оқу орнын бітірдім. 1957 жылы Тарту университетінде Эстония деген бізде республика бар. Сол Тарту университетінде кандидаттық диссертациямды істеп бітіріп қорғадым. 1987 жылы докторлық диссертация қорғадым. Профессор деген атағы ары қарай алынды. Содан Алматыда жұмыс істеп жүрген жерімнен Каспийде университеттің бірінші ректоры, ұлы ғалым, ұлы адам Евней Арыстанұлы Букетов деген кісі мені Алматыдан шақырып, осы Қарағанды мемлекеттік университет ашылайын деп жатыр. Соған жұмыс істейік деп ертіп алып келген. Содан бері осы Қарағанды мемлекеттік университетінде жүріп жатырмын. Қаншама шетелдің университеттері шақырды, өзіміздің елімізді шақырды, мен ешқайда бармай осында жұмыс істеп жатырмын. Қазір біз енді еліміздің тәуелсіздік алғанына 30 жыл толуы қарсаңында жұмыс істеп жатырмыз. Енді елге қызмет ету деген, елді өркендеуіне, өсуіне қолғабыс тигізу деген әр азаматтың парызы болып есептеледі. Мен осы жасымда 33 ғылым кандидатын, 8 ғылым докторын, 3 PhD шығардым. Мен енді оқытушылық, профессорлық міндеттен басқа, ғылыммен шұғылданғандықтан, сол ғылым жөнінде жұмыс істегендіктен жаңағындай балалар менен білім алып шықты. Әрі қарай енді жұмыс істеп осы университетте бірінші күннен бастап құрылған уақытта университет бұрын бірақ университет болатын. 72-ші осы университет құрылды. Бұл бұрынғы пединстің негізінде құрылды. Университет дегеннің мағынасы бұл терең, бұл жоғарғы оқу орны әмбебап деген неше түрлі білім саласынан, ғылым саласынан сабақ беретін, соған мамандар дайындайтын терең, бұрын 5 жыл болатын, 5 жылда сол үлкен терең ғылымды адамдар шығаратынбыз. Жастарды қалай өсіруіміз керек, қалай тәрбиелеуіміз керек. Біз жастарды қазақ деген ұлы халық, мен ғана айтпаймын, дүние жүзін ғалымдар айтады. Сол ұлы халықтың тілін, тарихын, дәстүрін үйретуіміз керек. Сол дәстүрдің негізінде бұл жастарда рух пайда болу керек. Намыс деген пайда болу керек. Әдептілік деген, әділеттік деген, ар ұят деген қасиеттер. Қазақтың салт дәстүрін жақсылап білу керек. Сол уақытта біздің жастар керемет, үлкен дәрежеге жетіп, біздің мемлекетімізді дүниежүзілік қатарға, ең алдыңғы қатарға көтеретініне мен кәміл сенемін. Осы мынау тәуелсіздік дегеніміз, ұғымымыз, тәуелсіздігіміз осы торына анық қонып, қазақтың тілі өркендеп, мәдениеті өркендеп, біздің дүние жүзіндегі халықтардың алдыңғы қатарына тез болатындығына мен сенемін. Ол үшін ең керемет жұмыс, керемет парыз жастардың мойнына ілінеді.